Армысыздар, Ербес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамитқызы, бүгінгі хабарымызда. Коммуналшылар наурызда төселген асфальт сенімді болатынына кепілдік береді. Өмір үшін күрес, қатерлі дертке шалдыққан әйел ауруханаға жатсам, баламды кім қарайды деп алаңдауда. Ну, я же сейчас пока жива. Хотела бы как-то, чтобы он был рядом со мной. 8-ші наурыздың гүлшоғы үшін қанша ақша жұмсадыңыз? Жауаптары әлеуметтік желі жаңалықтарында. Қыс мезгілінен кейін Павлодар жолдарында пайда болған шұңқырларды жаңа технология көмегімен жамауда. Бұл жұмыстар бірнеше учаскеде аяқталды. Толығырақ алдағы сюжетте. Қала көшелері мен жолдарын ағымдағы жөндеу жұмыстары басталып кетті. Коммуналшылар нөлден төмен ауа температурасында шұңқырларды жабу жұмыстарын орындауға мүмкіндік беретін модификациялар асфальт қоспасын қолдануда. Қазір жол көлік оқиғалары жиі орын алатын учаскелердегі оқылықтар жойылуда. Қазіргі уақытта Химқалашық, Успен көпірлері, Назарбаев даңғылы, Лермонтовтан Кривенкоға дейінгі аралықтағы шұңқырларды жаңа технология бойынша жауып үлгердік. Бүгін Ворушин көшесі Ломовтан Циолковскийға дейін және трамвай басқармасы орналасқан көпірдегі жол жабын ретке келтіреміз. Павлодар жолдарындағы шұңқырларды жамау жұмыстары наурыз айының ортасына дейін жүргізіледі. Кейін сәуірде ауа-райы жылынған соң жолдарды қарапайым тәсілмен жөндейді. Мәселелі учаскелер көлік иелерінің шағымдары мен мамандардың тексерісінен кейін анықталады екен. Айгерім Талғат, Айтмұхамбет Айғожа, Ербес телекомпаниясы. Жермасек жастағы павлодарлық дүкенде мобильді қосымша арқылы төлем жасағаны туралы жалған чек көрсеткен. Жігіт сауда нүктесіне барып телеграм бот арқылы түбіртек жасап сатушын алдаған. Шығын көлемі шамамен 20 мың тенге. Оның әрекеті жылдам әшкере болды. Павлодарлыққа қатысты полицейлер алаяқтық бабы бойынша іс ашып, ол сотқа жетті. Алайда тараптар онда татуласып, ол қылмыстық жауапкершіліктен құтылып кетті. Әрі қарай жалғастырсақ. Ал вокзалдағы сағат істемей тұр. Ербес телеарнасының көрермендері осындай шағымдарын айтып, жағдайды бейнеге түсіріп редакцияға жіберген. Кезек әлеуметтік желі жаңалықтарында. Часы на вокзале. Неточное время показывает. Уақытты қате көрсететін сағаттың не керегі бар? Қалалықтар осындай сұрақпен шағымдарын жеткізді. Ал пікірлерін жазып кеткендер қаншама. Бас поштадағы сағаттың сиқы мәз емес. Жарығы істемейді, тоз-тозы шыққан. Қасындағы жаяулар жол мүлдем нашар. Ал ол қалай ерекшеліктерінің бірі емес пе? Бақытты жандар сағатқа қарамайды. Мен бірнеше жылдан бері сол сағатты бақылап келем. Істегеннен істемегені көп. Жарамсыз сағаттың не керегі бар? 8-ші наурыздың құрметіне гүл шоғына қанша жұмсадыңыз? Бүгін Ербес телеарнасының тұрақты оқырмандары ресми парақшада осы сауал төңірегінде ойларын білдірді. Ең қызық дегендерін назарларыңызға ұсынамыз. Күйеуім гүлдің орнына моншаға жібердім. Мен қуанып қалдым. 15 тал қызғалдақ үшін 9200 теңге бердім. Павлодарлық рэпер Рустам Жангужинов жаңа бейне баянын көпшілік назарына ұсынды. Көбісіне ұнап жатқан сияқты. Сізде бағалап көріңіз. Детки, это павлодарский керлинг. Упал на химах, будешь в Усольском скоро. Павлодар — это скользкий город. Ленин кентінің тұрғыны мүгедек баласын қайда орналастыратынын білмейді. Дәргерлер Баршагүл Досжановаға қатерлі ісік диагнозын қойған және емделіп кетуіне еш үміт бермепті. Ал жалғыз бастана аутизмге шалдыққан балама кім қамқор болады деп көмек сұрап біздің редакцияға жүгінді. Баршагүл Досжановаға дәргерлер қаңтар айының басында қатерлі ісік деген диагноз қойған. Желтоқсан айында жайғана іші ауырып бастаған айтады. Ұзақ тексерілуден соң бауырынан ісік анықталыпты. Ультрадыбыстық зерттеуге түскен кезде бүйрегімде қандай да бір жаңа түйін пайда болғанын көрсетті. Екі рет операция жасамақшы болып қорықты. Бірінші қалалық аурухананың онкологқа жіберген қағазы бар. Наурыздың бірінде барлық тексерілуден соң маған онкологиялық орталықта бауырдың қатерлі ісігі деген диагноз қойды. Баршагүлдің ешкімі жоқ деуге болады. Жалғыз ұлы 10 жастағы Наил аутизм дертіне шалдыққан. Ол анасының көмегінсіз бір қадамды баса алмайды. Қазір әйелге ауруханаға жатып емделу керек, ал баланы қалдыратын ешкім жоқ. Ұлын нөмірі 4-ші интернат мұғалімдері үйге келіп оқытып жүрген. Білім беру мекемесінде отбасыға қолдан келгенше көмек көрсетіп жүретіндерін айтты.
Ребенок не может, к сожалению, находиться в школе, потому бала мектепте қала алмайды, себебі оның ерекшек диагнозы мектепте болуына мүмкіндік бермейді. Себебі оның мінез қолқы жүріс тұрысы басқа балаларға әсер етеді. Ол асыл мираста оқудан емдеуден өткен. Ол орталықта осындай даму ауытқушылығы бар балалармен жұмыс істейді. Жақында әйел ауруханаға жатып шыққан. Ол кезде әйелді психоневрологиялық орталықта қалдырыпты. Алайда онда баланы үнемі қабылдап, қайта шығара алмайтындарын айтыпты. Баршагүл әлеуметтік қорғау бөлімінен де ешқандай көмек болмағанын айтады. Енді жалғыз бастана алда жалда көз жұмсам балама не болады деп уайымдауда. Ну я же сейчас пока жива. Хотела бы как-то, чтобы он был рядом со мной. Баршагүл дертіммен шамам келгенше күресем дейді. Дәргерлер не айтса да айығып шығатынына сенімі мол. Алайда жатып емделу үшін баламды уақытша тапсыратын орын табуға шенеуніктер көмектессе екен дейді. Бибінұр Хамитқызы, Станислав Кекин, Ербес телекомпаниясы. Қаладағы коммуналдық түйткілдер мен мәселелер әрдайым тұрғындардың назарында. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Ақсу қаласының жаңа автобус паркіне қалалық жолаушыларды тасымалдау қызметіне Б-санаты бар жүргізушілер, кондукторлар, автобус жөндейтін слесарьлер жұмысқа шақырылады. Сізге мыналар ұсынылады. Тұрақты жұмыс, уақытылы еңбек ақы төлеу, толық әлеуметтік пакет, ыңғайлы жұмыс кестелері. Ақсу автобус паркінің командасына қосыла отыра сіз қаланың қауіпсіз, жайлы қоғамдық қозғалысын дамытуға өз үлесіңізді қоса аласыз. Егер сіз жауапты, ұқыпты және кез келген жағдайда сабырлы болсаңыз, хабарласыңыз. Телефоны 8747-614-54-14. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясы жеңіл және биіктегі 4 метрлік коммерциялық көліктерге техникалық жөндеу қызметтерін атқарады. Сонымен қатар доңғалақ геометриясын тексеру, камераны реттеп шиналарды орнатады. Форсаж техникалық қызмет көрсету станциясының мекен жайы шағын айналма жолы 4-1. Байланыс телефоны 8771-425-7002. Көктемде келіп жетті. Бұл сіздің бақшаңызды көгалдандыру уақыты келді дегенді білдіреді. Биосат саяжай мини-маркетінде қажеттінің бәрі бар. Әртүрлі сорттардың тұқымдары, топырақтар, өсімдіктерді қорғау құралдары, өнгіштер, бүркіштер, тамшылатып суаруға арналған компоненттер. Ыңғайлы болу үшін өнімді мұқият зерттеуге мүмкіндік беретін. Өз-өзіне қызмет ету жүйесі бар. Ал білікті кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмек көрсетеді. Катаев 36-1 мекенжай бойынша сіздерді күтеміз. Өсімдіктер сау, ал егін молынан болсын. Биосат мини-маркеті. Эрджи сервис ұжымындағы елдердің сұлулығы, әдемі ханымдардың еңбек қорлығы мен қамқорлығы жайлы бәрі біледі. Сонда яқы кәсіпорының әрбір қызметкері тамаша физикалық қалыпта. Ал бұған әріптесі Майгерім Талғат көз жеткізіп, қыздар арасындағы эстафетаны тамашылап келді. Эрджи сервистегі көктемнің тамаша мерекесі әрдайым елеулі оқиға мен той-думанға толы. Бұл жолы қыздар 5 керемет командаға бөлініп, спорттық, шығармашылық және креативке толы жарыстарға қатысты. Ал нәзік жандыларға қолдау көрсету үшін жанкүйерлер келді. Пришли поддержать нашу команду девушек ремонтного управления. Ну а такой необычный вид, потому что мы мексиканская банда. Настроение отличное, эмоции позитивные. Поддерживаем наших любимых девчонок. Надеюсь, победить сильнейший. Бүкіл әйелдерді халықаралық мейраммен құттықтаймын. Біздің қыздар ең күшті, ең әдемі. Басқару аппаратының арулары ауып жеке. Павлодар машина жасау зауыты, Леди Гламур командаларын ұсынды. Сондай-ақ праздничный букет, супер пчелки және кружева сияқты ұғымдар бас сынауға ниет білдірді. Ал қатысушыларға сыншылары әділ қазылар алқасы бағасын берді. Они самые лучшие, они самые красивые. Біздің арулар ең жақсы, ең әдемі, еңбекқор. Мен үнемі ойнап айтамын. Біз өндіріс орнында жұмыс істейміз. Ал өндірісте біз жақсы жұмыс істеп, жақсы демалуымыз керек. Эрджи сервистің барлық қызметкерлері керемет физикалық қалыпта екені сырт көзбен қарағаннан ақ байқалады. Жылдамдық, төзімділік, ойлау қабілеті мен логика. Бұл қасиеттердің барлығы күнделікті жұмыста да қажет екені барлығына белгілі.
Мұның бәрі керемет, маған нада. Мұндай эмоциялар көптен бері болған жоқ. Байқаулар өте жақсы болды. Мұндай әсерге бөлінбегелі ұзақ уақыт болыпты. Өте жақсы байқау, біздің үйімнің осындай жарыс өткізетіні тамаша. Барлық қыздарды 8-ші наурызбен құттықтағым келеді. Белсенді демалыстың орны әрдайым бөлек, ал RG Service компаниясы өз қызметкерлеріне осы ретте қолдау көрсетіп жағдайын жасауда. Байқауға қатысқан арулар бағалы сыйлықтармен, естелік бұйымдармен марапатталды. Айгерім Талғат, Артем Буланы, Станислав Кекин, RBS телекомпаниясы. Тұрғындар мобильді интернет бағасының артуына шағым білдіргенмен, бізде байланыстың бұл түрі әлем бойынша арзандардың бірі екен. Тақырып жайлы толығырақ бизнес жаңалықтарында Дархан Бекішев айтып өтеді. Сөз өзіңде. Рахмет, әріптес, кеш жарық. Өзге елдермен салыстырғанда Қазақстанда мобильді байланыс құны ең арзандардың бірі болып табылады. Финпром.кз порталы ұсынған мәліметке сай, 2023 жылы елімізде 25 миллион байланыс абоненті тіркелген. Барлық шығындардың ішінде 3%-ғаны байланысқа жұмсалады екен. Мысалы, коммуналдық шығындар 4,5-6%-ға дейін, ал азық-түлік шығындары тіпті жалпы шығындардың 50%-ын қамтиды. Британдық Cable Company UK сарапшылары мәлім еткендей, әлемдегі 233 елдің ішінде Қазақстан ең арзан мобильді интернет бойынша 20-ші орында екен. Наурыздың 10 мен 12-сі аралығында 12 месяцев құрылыс дүкені 50%-дық жеңілдіктер ұсынады. Тауарлардың бір жылға артық төлемсіз және артық жарнасыз бөліп алуға болады. Бұл ретте жеңілдіктердің барлығы сақталады. Акциялық өнімдер 12MVPVL Instagram парақшасында көрсетілген дүкен таңғы 9-дан кешкі 20:00-ге дейін демалыстар мен үзілістерсіз қызмет етеді. 12 месяцев құрылыс дүкені жайылса 6 мекен жайында орналасқан. Мега сауда үйі мереке қарсаңында керемет көңіл күй сыйлау үшін жеңілдіктер мен арнайы бонустар ұсынуда. Түрлі фабрикалардың жұмсақ жиһаздарының кең таңдауы. Заманауидан күнделікті қолданысқа ыңғайлылары бар. Түрлі модельдерді 2 жылға бөліп төлеуге болады. Сонымен қатар облыс бойынша 150 шақырымға дейін тегін жеткізу уақытша қол жетімді. Сауда үйі Назарбаев даңғылы мен Торговая көшесінің қиылысында трамвай депосы аялдамасында орналасқан. Шик сауда үйі барша нәзік жандарды 8-ші наурыз мерекесімен құттықтайды. Ұжым әйелдер қауымына көктемгі көңілкей қуаныш пен бақыт тілей отыра, барлық киім үлгілеріне қолма-қол төлем арқылы 15% жеңілдіктер ұсынады. Трендтегі киімдерді ұнатасыздар ма? Онда шынайы былғарының өнімдері сәнді түстер барлығы да бар. Өздеріңізге қуаныш сыйлаңыздар. Сапалы аяқ киім жайлы біреу сұрап қалса, ондай тауарлардың кең сұрыпталымы Ralph Ringer еуропалық салонында екенін біліп жүріңіздер. Көктемгі ғана емес, қазіргі таңда жазға ассортимент те ұсынылып отыр. Ерлерге де, әйелдерге де арналған сұрыпталым бар. Өндіруші жоғары технологиялық табандарға ерекше мән беріп, тұрақты жайлылықты қамтамасыз етуге назар салады. Егер жаяу жүруді ұнатсаңыздар, Ralph Ringer аяқ киімдері сіздерге арналған. Ralph Ringer салондары Тұлпар сауда үйінде орналасқан 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және Ескі Цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидел сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Сезімге беріліп айтар сөз табылмағанда гүлдерге сенім артыңыздар. Әдемі гүл шоқтарын жинауға комплимент салоны көмектеседі. Дүкен үзіліссіз және демалыстарсыз қызмет етеді. Таңғы 10-нан кешкі 20:00-ге дейін. Мекен жайы Торайғыров көшесі 109. Сонымен қатар жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі сағат 1-ге дейін қол жетімді. Дүкендегі қызметкерлер таңдау жасауда көмектеседі. Соңда валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодардағы айырбастау пункттерінде доллар 442, еуро 472 теңгеден, ал рубль 5 теңге 85 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет. Су ағып жатыр, ал шығындарды кім жабады деп сұрайды павлодарлықтар. Олардың сөзіне қарағанда Назарбаев даңғылындағы 46 бөлшек біріншідегі апатты 5-ші күн жоймауда. Адамдар барлығын телефон камерасына түсіріп алып, біздің тұрақтайдарымызға жіберді. Мобильді қосымшаның кезекті топтамасына көз жүгіртсек. Мобильді қосымшаның демеушісі Биосат дүкені. Біз өсімдіктер туралы барлығын білеміз. Пятый день вода течет. Это проспект Назарбаева, 46/1. Вот приехали
Два дня уже ни одного человека нету. Куда смотрит руководство? А вода течет. Вода течет. Потери опять на нас, простого потребителя. Вот так и живем. Усольский микрорайон. Вот детский садик. Это 42-я школа, да? На Усолке. И вот это вот место, ангалим и гололед. Ну просто невозможно утром идти на занятия бедным детям. Вечером идти с работы страшно. Толстый слой льда. Протягивают наши вот тут провода, интернет ведут. Нельзя как-то поаккуратнее все это сделать. Не хватило проводов, натянули как попало. Гагарина 36/2, первый подъезд. Хочу обратиться в ЖКХ. Когда вы будете принимать меры, когда к вам люди обращаются? Теплова 38/2. Я 2 месяца посылала обращение, видео, что здесь ходить невозможно было, и что здесь гололед был сильный. Ни скорой, никому здесь ни проехать, ни пройти, ничего невозможно было. Второй подъезд тонул. И люди сами уже начали долбить после работы. Уставшие 2 дня подряд. Остановка Батырмол в сторону Дачного. Вот люди стоим уже полчаса, ждем 11-й автобус. 111-й маршрутку отменили. Вот через 40 минут пришел и 11-й автобус. Спасибо за заботу о людях, управлению ЖКХ. Көктемде келіп жетті. Бұл сіздің бақшаңызды көгалдандыру уақыты келді дегенді білдіреді. Биосат саяжай мини-маркетінде қажеттінің бәрі бар. Әртүрлі сорттардың тұқымдары, топырақтар, өсімдіктерді қорғау құралдары, өнгіштер, бүркіштер, тамшылатып суаруға арналған компоненттер. Ыңғайлы болу үшін өнімді мұқият зерттеуге мүмкіндік беретін. Өз-өзіне қызмет ету жүйесі бар. Ал білікті кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмек көрсетеді. Катаев 36/1 мекенжай бойынша сіздерді күтеміз. Өсімдіктер сау. Ал егін олынан болсын. Биосат мини-маркеті. Электроалпауты осы аптада орындалатын жұмыстардың кестесімен бөлісті. Осыған байланысты Наурыздың 8-і Павлодардың сол түстігіндегі бір қатар үйлер жарықсыз қалады. Нақты мекен жайлар коммуналдық ақпар айдарында. Жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Наурыздың 8-і Павлодардың солтүстігіндегі Торайғыров 95-97, 101-103, 105, 107, 109, 111 көпқабатты үйлер мен бизнес нысандарына жарық беру тоқтатылады. Жөндеу жұмыстары таңертеңнен 17:00-ге дейін жоспарланған. Ал егерде қызмет көрсетуші ұйымның жұмысына шағымдарыңыз бар болса, немесе жертөле, шатыр және жылу бойынша қандай да бір мәселеге тап болсаңыз, біздің редакциямызға хабарласуға болатын естеріңізге саламыз. WhatsApp нөмірі 8705-600-3185, телефон нөмірі 559-99. Біз сіздің мәселеңізді біздің арнайы айдарымызда көтеретін боламыз. Ақсуда білім беру ортасында нашақорлықтың алдын алу бойынша 2022 жылдың қорытындысы шығарылды. Сонымен қатар теніші қазақстандықтардың ерлігіне арналады атты ақындар байқауы өтті. Алдағы сюжетте толығырақ. Моноқалада 2022 жылы нашақорлықтың алдын алу бойынша білім ордаларында бірқатар жұмыстар атқарылды. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 2 ауқымды акция ұйымдастырылды. Сонымен қатар 25 лекция, 3 семинар өткізілді. Павлодар облысы полиция департаментінің есірткі қылмысымен күрес басқармасы бұл ретте басты назарды жасөспірімдер мен олардың ата-анасына қойғанын атап өтті. Өткен жылы Ақсу қаласында білім бөлімімен үлкен жұмыстар атқарылды. Мектеп оқушылары спорттық өмірде белсенділік танытты. Біз жастарды спорт, әскери патриоттық тәрбие және басқа шаралар арқылы белсенді өмір сүруге баулауға тырысамыз. Бұдан бөлек Ақсу қаласында Қазақстан теннисшілеріне арналған поэзиялық байқау ұйымдастырылды. Басты талап авторлық шығармашылықта өнер көрсету болды. Бұл ретте білім ордаларының оқушылары белсенділік танытты. Барлығы байқауға тыңғылықты дайындалып келген. Олардың арасында Аяулым Серікболқызы бас жүлдені қанжығасына байлады.
Бұл конкурсқа қатысының басты себебі Қазақстан теңізшілеріне арнау болды. Және де бұл конкурсқа мен бір апта көлемінде дайындалдым. Ветеранское объединение военно-морской. Павлодар облысының әскери теңіз флотының ардагерлер бірлестігін насихаттап, және жастарға арналған іс-шараны көптеген мекемелерде өткіземіз. Олармен бірге біз де қатысамыз. Бұл біздің міндетіміз. Жастарымызды әрқашан патриоттық шараларға қатысуын қамтамасыз етеміз. Байқаудың қорытындысы бойынша барлық қатысушыларға мақтау қағаздары мен естелік сыйлықтар табысталды. Ал көптің арасынан топ жарған 8-ші сыныптың оқушылары Аяулым Серікбол қызы мен Камила Нұрмұхамбетова облыстық деңгейде бақтарын сынайды. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербіс телекомпаниясы. Павлодар қаласы ардагерлер кеңесінің шығармашылық ұжымы нәзік жандар оларды мерекемен құттықтады. Бұл ретте Ертіс әуендері хоры ұжымы ерекше концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Альфия Омарова жанды дауыстағы кешке куә болып қайтты. Қаласы ардагерлер кеңесінің бұл концерттік бағдарламасы нәзік жанды аруларға арналды. Сонымен қатар Ертіс әуендері ұжымы 5 жылдық мерейтойларын атап өтті. Көрермендерді әсем мерекемен құттықтап, аңызға айналған шығармаларды сүйіспеншілікпен орындап шықты. Ертіс әуендері деген біздің қалалық ардагерлер хоры ұйымдастырған, солардың бүгін 5 жылдық концерті болады. Соған мінекей жұрттың бәрі жиналып отыр, көңілдері өте көтеріңкі. Ана мерекесі әрқашанда мейірімділікті білдіреді. Осындай аналардан алған мейірімді күндеріміз көп болсын. Сондай осындай мейірімді, әр анадан тараған мейірім әр балаға, әр жастаға көп қона берсін. Болашақ жас аналарымызға, қыздарымызға аналарынан алған мейірімділікті әлемге жая біліңіздер. Әлемнің жарығын сыйлаған аналардың мерекесі құтты болсын. Жүректен шыққан әсем әндер мен керемет көңіл күйге бөлеген мерекелік шара нәзік жандылардың есінде көпке қалары сөзсіз. Альфия Омарова, Серік Қонақбаев, Ербіс телекомпаниясы. Нәзік жандыларды құттықтаудың ең ерекше идеясын Кеңес ауылдық округінде жүзеге асырды. Концерт аясында тұрмыстық техника ойнатылымы ұйымдастырылып, шара соңында әйелдер қауымына арналған мерекелік үлкен торт сыйға берілді. Кеңес ауылдық округінде тұрмыстық жұмыстың барлығы бір сәтке тоқтап қалған сияқты. Үш елді мекеннің барша әйелдері бүгін Новоемышево ауылының мәдениет үйінде бас қосып, арнайы дайындалған мерекелік концертке куә болды. Жайғана ән мен күй емес, нәзік жандарға сыйлықтарды табысталды. Ауылымыздың енді әкімшілігіне, жаңадан келген мына әкімімізге алғысым шексіз. Бүгінгі күні мына ақ жаулықты аналарымызды, әжелерімізді, қыздарымызды, келіндерімізді, жеңгелерімізді бәрін құттықтап, керемет сыйлықтармен сыйлап, тілектерін айтып, үлкендеріміз енді бәрі де риза деп ойлаймын, өз басымда ризамын, өте керемет жақсы өтіп жатыр. Марапат алғандар ішінде ауылдық округ тұрғындарының, еңбек ардагер әйелдердің, әлеуметтік этнос өкілдерінің, еңбеккерлердің, кәсіби топтар, азаматтық сектор өкілдері баршылық, оған қоса тұрмыстық техника ұтыс ойына өтті. Бас жүлде су жаңа теледидар көп балалы әжемізге бұйырды. Ауыл әкімі қарды уақытында тазалап, қоқысты жинап, ешкімді таң қалдыра алмайды. Өйткені бұл міндет. Сондықтан біз ауылдарымыздағы нәзік жандарға мереке алдында керемет көңіл күй сыйлауды жөн көрдік. Шаруа қожалықтар бағалы сыйлық қалуға демеу көрсетті. Лотерея бәрінің көңілінен шығып жатыр. Ауылды қаруларға арналған тосын сый бұнымен аяқталмады. Демеушілік көмек арқасында концерттен шыққан нәзік жандар үлкен кондитерлік торттың дәмін тату мүмкіндігіне де ие болды. Тархан Бекишев, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Павлодардағы нөмір 37-ші мектепке дейінгі білім беру мекемесінде кішкентай арулар байқау өтті. Үміткерлер заманауи трендтерді қамтып, бар өнерін ортаға салды. Ең әуелі кішкентай қатысушылар өздерін таныстырды. Кейіннен түрлі түсті кеш аясында тағамдар ұсынды. Бұл ретте балақайлар TikTok түсіріп көпшілікті тәнті етті. Онли
партия Герлс байқауы осындай форматта алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Арулар да сәйкесінше тыңғылықты дайындалған. Ұлтымның салтын ұстанған, мен қазақтың қызымын. Таныс тұсам өзімді, Ануардың қызы Шолпанмын. Аялаған әлпеш деген Гүлбану аты анамның. Менің атым Аделя, отыншы бабасыған ұнайды. Мен білем ән айтам. Маған қатты ұнайды. Біздің 37-ші балабақша төңірегінде қаламыздың номер 30-ші, 32-ші, 37-ші, 38-ші балабақшаларының ару қыздары 8-ші наурыз мерекесіне орай Only Girls Party атты кеш ұйымдастырылып отыр. Осы кешке әр бақшадан бір тәрбие ленуші қыз бала, ару қыздарымыз осы сайысқа түсіп отыр. Сайыс қорытындысы бойынша нөмір 37-ші бала бақша тәрбиеленушісі Шолпан Раева бас жүлде иегері атанса, Аделя Жүкенова бірінші орын, Нұрғазина Ділназ екінші орын ал, Секер Балым үшінші орынды иеленді. Барлық қатысушыларға мадақтамалар мен сыйлықтар тарту етілді. Бекбол Мырзахан, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Студияға спорт жаңалықтар мен Айтмұхамбет келіп үлгерді. Қош келдің. Бүгін қандай ақпаратпен бөлісесің? Я сәлеметсіз бе. Мойылдыда қазақ күресінен ашық біріншілік мәресіне жетті. Жарысқа 10 жасқа дейінгі өрендер қатысты. Нәтижесінде Омай, Имран және Абдулла алтынмен қапталды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Здравствуйте! Сегодня твой день, и мы начинаем работу в прямом эфире. Тікелей эфирде жақындарыңызға сәлем жолдап, туған күнімен құттықтап, жай ғана бүгінгі күніңіз қалай өтіп жатқанымен бөлісе аласыз. По будням с 13 до 14.00. Поздравления, розыгрыши, викторины и необычные гости. Звоните 55 76 40. И люби же пызалка 40 номерыне хабарласыңыздар. Делитесь своим настроением. Алло, сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе. Пусть твой день станет лучше вместе с телекомпанией «Ирбис». Сенің күнің тек қана жақсылыққа толы болады. Павлодарлық спорт әуесқойлары үшін жағымды жаңалық. Риддер қаласында Қазақстанның барлық аймақ шаңғышылары жиналды. Медаль үшін 30-дан аса спортшы күресі біреуі ғана үздік атанды. Бұл жолы Елизавета Талмачева топ жарды. Жерлесіміз Шығыс Қазақстан облысы, Астана және Алматы қарсыластарын артта қалдырды. Бұл уақытта павлодарлық коньки шеберлері аймақ намысын халықаралық жарыста лайықты қорғады. Германияның Инцель қаласында конькимен жүгіруден жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионаты өтті. Қазақстан құрамасы сапында өнер көрсеткен павлодарлық Арина Ильященко және Алена Лифатова командалық сында күміс жүлделерге ие болды. Бұнымен қоймай, жекелей сайыста қоржындарына қола медальдерді байлады. Әлемдік жарыста әрқашанда үлкен жауапкершілік сезіледі. Өзің үшін ғана емес, бапкерлер үшін де қобалжисын. Жақындарының үмітін ақтай алмай қалам ба деп те алаңдайсын. Бұл үлкен ареналардағы менің алғашқы спорттық жүлделерім. Тәжірибе жинап жатырмын. Павлодарлық спорт тарихындағы ең жоғары нәтиже көрсеткен Людмила Прокашева қыздардың жүлделері өңірімізге алғашқы рет әкелінгендігін алға тартып, бойжеткендердің болашағы зор екенін айтты. Я не ожидала, что будет такой... Шыны керек, мен бапкер ретінде қыздардан бұндай тамандылықты күтпедім. Нәтиже өте жоғары болды. Астанадағы Алау атты жалғыз кешеніміз керемет болғанымен, Германиядағы спорт сарайымен айырмашылықтары бар. Таулы аймақ болғаныма білмеймін. Қыздар барлығымызды қуанта білді. Әлі күнге дейін таңғаламын. Қыздардың жүлделері маған ерекше ыстық. Халықаралық дода аясында Алена мен Арина жоғары нәтиже көрсетіп, ұлттық құрама сапындағы орындарын сақтап қалды. Алдағы уақытта қыздарымыз еліміздегі жастар біріншілігіне дайындалуда. Ертіс баскетбол клубы тартысты ойындарға дайын. Олар бірнеше күннен кейін Щучинск қаласында өтетін 5-ші тур ойындарына аттанады. Ал жігіттердің ақтық жаттығулары жайлы әріптесім айтады. Ертіс баскетбол клубы еліміздегі алдыңғы қатардан көрінген құрамалардың бірі. Ал қазіргі дайындық сапасын ескерсек, кез келген қарсыластардың жеңіске жетуге еш мүмкіндігі жоқ. Жігіттер қарсыластың тас талқанын шығаруға дайын, олар қазіргі таңда маңызды ойынға жол жүреді.
Біз қазір жоғары лигаға дайындалып жатырмыз, 5-ші турға. Қазір өзіміз 5-ші орында тұрмыз. 4-ші орынға біздің шанстарымыз бар әлі де. Қазіргі таңда қарсыластар арасында Шымкент көш бастап тұр. Ал олардың артында Петропавл мен Алматы, сондықтан әлі де озып кетуге мүмкіндік бар дейді. Көңіл-күй өте жақсы. Жарысқа жақсы дайындалып жатырмыз. Тренировка өте жақсы өтті. Жоғары лига ойындарында Ертіс баскетбол клубы 12 команда арасында 5-ші тармақта тұр. Алтамаша жасақталған командамен ойнау оңайлы әрі оңай болмақ. Алдағы жарыста баскетболшыларға сәттілік тілейміз. Аудан волейболшылары облыс чемпионаты медальдерінің бас үміткерлері. Павлодарда U14 командалар арасындағы аймақ біріншілігі мәресіне жетті. Әрбір құрама жоғары дайындығын көрсетті. Финалда паркет қожайындары павлодарлықтар Тереңкөлді ұтты. Үздік үштікті екібастұз қорытындылады. Бұл уақытта әлемнің ең мықты деген спортшыларын соңғы спарринг Қазақстан жастар құрамасы Ресейдегі дайындық кезеңін аяқтады. Ұлттық және жасөспірімдер командаларының гимнастары жылдың басты жарыстарына дайындалуда. Биыл әлем чемпионаты және кубогы, сондай-ақ Азия ойындары ұйымдастырылады. Оқу-жаттығу кезеңін қазақстандықтар Ресейде өткізді. Олимпиадалық орталық залында ең мықты спортшылармен бірге дайындалды. Ленинск-Кузнецк қаласында олимпиадалық база бар. Бізге бұл жердің орналасуы Алматыдан қарағанда жақынырақ. Жаттығу үшін барлық жағдай қарастырылған. Ресей спортшыларымен бірге дайындық жұмыстарын орындадық. Бәсекелестіктің арқасында нәтиже пайда болады. Жаттығу жиынында ресейліктерге қарсы қазақстандықтар жарысты. Құрама бапкерлері нәтиже жаман емес деуде. Жастар құрамасы әлем чемпионатына дайындықтарын аяқтады. Команда сапында Нұртан Идрисов және Роман Хигай өнер көрсетеді. Роман Маменов негізгі құрама сапында Азия ойындарына жол жүреді. Павлодарлық жанкүйер Ертіс футбол клубын қайта жандандыру ұсынысымен ТМД-нің ең беделді жекпе-жек лигасы Fight Night басшысы Камиль Гаджиевке жүгінді. Спорт қолданушысы сұраққа жауап берді. Алдағы сюжетте толығырақ. Камиль Гаджиев ТМД елдер арасындағы ең беделді спорттық шоу ұйымдастырушысы, Fight Night лигасының құрушы, хоккей және футболдан медиа командалардың намысын қорғап жүр. Әйгілі атқарымпаз Алматы қаласында журналистерге сұхбат берді. Жиын барысында оған Павлодар тұрғыны аймақтағы хоккей мен футбол жағдайы туралы айтты. Кейін Гаджиевке Павлодарға келіп, айдын мен орталық алаңда өнер көрсетуге ұсыныс жасалды. Футбольный клуб 1X Fight Nights. Fight Nights футбол клубы медиа лигасында өнер көрсетіп жүр. Сәуір айында орай жақсы болса, міндетті түрде Павлодарға келіп, жергілікті командамен ойнауға дайынбыз. Матч Ертіс футбол клубын қайта жандандыруға бағытталады. Аталмыш шара ұйымдастырылған жағдайда аймағымыздың медиа спорты біршама дами түседі. 1 миллион аудиториясы бар команда Павлодарда әлі ойнап көрген емес. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамет Айғожа. Және де Бибінұр Хамитқызы осы сәтті пайдаланып сізді және барлық әйелдер қауымын келе жатқан мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Жақсы күндерде жолыққанша.